Қазақстанның кино индустриясы ТМД елдерін үлгі. Алматы өтіп жатқан Шәкен жұлдыздары кино фестиваліне келген ресейлік мамандар бүгін осындай мәлімдеме жасады. Бұл жолы Ресей делегациясын Киношок кино фестивалінің ұйымдастырушылары бастап келді. ТМД Латвия, Литва және Эстония елдері арасында өтетін кино додасына биыл 20 жыл толды. Шараның авторлары осы уақыт аралығында үздік деп танылған туындыларды сәуір айынан бастап фестивальға қатысушы елдерге апарып көрсетуді бастаған екен. Шәкен жұлдыздарына Киношок 4 фильмін әкелді. Бұл Қазақ-орыс кинофестивалі арасындағы ынтымақтастықты нығайтудың бастамасы деген Киношок өкілдері Шәкен жұлдыздары фестивалі мен қазақ киносына жоғары баға берді. Сіздерде Рүстем Абдраш деген керемет режиссер бар. Ол біздің Киношокқа өзінің қаладан келген қыз фильмін әкеліп, бас жүлдені жеңіп алған. Танымайтын қазақ режиссерінің туындысы көпшіліктің таңдайын қақтырады деп ойламаған едік. Жалпы біз посткеңестік елдерде кино құрдымға кетті деп жүргенімізде, Қазақстан сол пікірді жоққа шығарды. Киноның өлмегенін, керісінше жанданып келе жатқанын көрсетті. Тіпті Қазақстанның кино өндірісі ТМД елдеріне үлгі болды. Енді мынадай халықаралық деңгейдегі фестиваль өткізуге қауқарлы Қазақстан киноиндустриясында мақтан ететін дәрежеге жетті деп нық сеніммен айтуға болады.